Тікелей эфирде жаңалықтар. Күре жолдың бойында көлік апаты болды. Шымкент Самара тас жолында автобус пен жеңіл көлік соқтығысып, салдарынан екі азамат қаза тапты. Оқиға 14-ші шілде күні таңғы сағат 7:00 шамасында Баймұрат ауылының маңында орын алған. Облыстық полиция департаментінің дерегінше автобус Қызылордадан Қазалы ауданына қарай бет алған. Жол көлік оқиғасы салдарынан жеңіл автокөліктің жүргізушісі оқиға орнында жан тапсырды. Ал автобустың бір жолаушысы медициналық мекемеде көз жұмды. Автобус жүргізушісі мен үш жолаушы түрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жатқызылып, оларға алғашқы медициналық көмек көрсетілді. Аталған дерек бойынша қазіргі таңда тиісті тергеу жұмыстары жүргізілуде.